Бәріне сәлем, Керек арнасының көрермендері. Бананның 7 пайдасын білесіз бе? Банан жеп, денсаулығыңыз мықты болсын. Ең алдымен бұлшықеттерді күшейтеді. Құрамында калий көп болғандықтан, банан жеу бұлшықетті күшейтеді. Сонымен қатар жаттығудан кейін тез қалпына келуге ықпал етеді. Шаршаумен күресу. Банан әлсіздік пен шаршауды жеңілдету үшін керемет жұмыс істейді. Бұл жеміс денені табиғи қоректік заттармен қуаттандырады. Олар денсаулыққа байланысты шағымданатын адамдар үшін өте қолайлы. Оларды қолдану қан қысымына оң әсер етеді. Денедегі калийдің жетіспеушілігі қан қысымын ұстап тұру проблемаларының негізгі себептерінің бірі. Ал банан құрамында гипертониямен тиімді күресетін калийдің едәуір мөлшері бар. Бір ғана банан адам ағзасын 400 миллиграмм калиймен қамтамасыз етеді. Ол жүрек бұлшықетін күшейту, жүрек жұмысын қалыпқа келтіру және қан қысымымен күресу үшін өте қажет. Сонымен қатар банан организмдегі су мен тұздың тепе-теңдігін реттейді. Одан артық сұйықтықты кетіреді. Келесі жүрек қан тамырлары ауруларының қаупін азайтады. Құрамындағы калийдің арқасында олар бүкіл жүрек қан тамыр жүйесіне оң әсерін береді. Сонымен қатар холестерин деңгейін төмендетеді. Осылайша атеросклероздың даму қаупін азайтады. Банан терінің саулығына. Бұл жемістердің құрамындағы дәрумендер мен минералдар адам терісіне пайдалы. Банан теріні ішкі жағынан қоректендіреді. Олардың антиоксиданттық қасиеттері бар. Олар жасушалардың зақымдануымен күреседі және тіндерді қалпына келтіреді. Әжімдердің ерте пайда болуына жол бермейді. Анемиямен күрес. Банандар темірге бай. Қандағы гемоглобинді өндіруге қатысатын негізгі минерал. Бұл анемиямен күресуде өте пайдалы. Көңіл күйді жақсарту. Банан тиімді антидепрессант болып табылады. Себебі оның құрамында триптофан деп аталатын алмастырылмайтын амин қышқылы бар. Триптофан мидағы серотонинді өндіреді. Ол көңіл күйді реттейді. Сондықтан банандар ұйқысыздық пен жалпы әл-ауқаттың жақсаруы үшін өте керемет табиғи құрал болып табылады. Ал сіз бананды жей жейсіз бе? Денсаулығыңыз мықты болсын.